эфирдесында нинди максат менен бүгүн татар эстрадасы артистлары бүгүн Бауман урамына жыйылды? Ерек елый, ерек эрней. Күннөн күн шундай көңүлсүз хабардар келе. Көптөндөн бара битинде бу татар тилин сакларга деген ушу зур тема. Инде шалаш алмагач бүгүн барлык артистлар менен туттук да үзүбүздүн жарыбыздан жырладык. Өзүбүздүн гимнибизди жырладык. Итуган тилим матур тил деп. Нерсе деп айтасыз келейин? Мен дұрыс айткенде сүстөп алмайм. Просто ирек оор мына. Эртеден бери эле али иш студияга бардым. Бирсинде бир жыр жазыра алмадым. Гил бир тема, гил бир тема. Биршылам ай, нык биршылам. Чынки менен улам бар. Таң келешекке мен ойлойм балаларыбыз болор деп. Мына бүгүн мында жыйылдан соң эмне үмүтлөрдү койтасыз? Үмүтсүз шайтан гана өлө дейлер битинде. Баарыбир мында жыйылуубуздун себеби битинде биз флешмоб жазырга келдик, барлык артистлар менен ижатаж достор менен. Өзүбүздүн бир жырна жырларга инде һәм туган тил матур тил деп. Ошондон көрө мен ойлойм, биздин чыгарган флешмобко татар халкы, татар милләте битараф калмастыр деп. Біздің үшін қол көтерілер деп ойлаймын. Мына эстрада артистлары татар тілін жазмышынан жігерді мейте аламын. Мен біз бір группада, WhatsApp-та группада шу мәселені көтеріп, енді мында оқытушылар, хәтта тігі сообщенияларын жіберер, ендер оқытушы аудиозапислар жіберіп, енді шында мына тыңлайм-тыңлайм да, біздің бетінде подписчиклары бек көп, енді тігі гумен татар окутучулар, татар мектеплеринде бу маселени вообще көтөрмөйлөр. Алар тиги сукыр силер сыман бит инде, тиги бир жардам да жок. Аларга хаман тиги прокуратураларына кыса. Шуңа күрө биздин тип подписчиклар болсо ниндидир не болсо тиги информацион, а не информацион взрыв десек инде ясыйсыз киле, бүтүн киши билсин бу маселе туурасында, проблема туурасында. Чүнки мына бүгүн да биз больницага бардык, апалар менен сүйлөшөбүз, алар бу проблема туурасында вообще билбейт. Алар оның турында білмей. Егер де біз бүгін бұл теманы көтермейбіз екен, шулай барыбызда бір нәрседе әйтмейшек біз екен, келешекте ярар қазір дәрісілеріні қысқарттылар. Анан соң 5 жылдан соң тағын қысқарташақлар. Анан соң 10 жылдан соң ол татар тілі бола ма, жоқ ма? Анан соң тұра бара әйе концертларды да... Артистларға да айтырлар, нәрсе ішлеп олар мұнда... Бүтін күші руслашып бітіп, неге біз татар жырын тыңдарға тиеш, неге ол концертлар гүл татар шағына деп, біздің концертларыны да могут отменить. Келешекте имею в виду. Демек, бұл проблема артистларға да қалаларға мүмкін. Әлбетте. Татар тілі енді ол бүтін күшіге қалғыла енді. Бізге ғана түгіл, ол бүтін біздің татар халығына. Сіз міне Қазанда яшайсыз, не дәрежеде татар тілінде сөйлесесіз? Кибетлерде, міне басқа бір біздің білен кибетлерде татарша сөйлешмейлер? Біз исәнмісіз деп келіп кірсек, здравствуйте деп қоршы алалар, көбісі оңламай. Татар болса да руша бек сөйлешмейлер. Татарша өлені сөйлешмейлер. Лесен, сіңіне бұл проблем тұрында қоян ешеттің қоян білді? Әлбетте енді біз барымызда интернеттан көбірек біліше, біз шыңа көре, мен аудио сообщение ешеткеш бік шоқ қаттым мұндай хәлге. Мен өзім 90-шы еларда шылай оқыған бала. Хәм әлбетте енді біздің қазір шоу гірләп тұрған Татарстанда мұндай әйбір болуы мені бік шоқ қаттырды. Хәм әлбетте енді бік қойғырта, бұлай бұларға тиеш түгіл. Біз өз тілімізді сақтарға тиеш, біз өз тілімізді білдіруге тиешпіз. Шуңа көре біздің тіліміз факультатив рәвішінде қалмасын еді деген бік зор тілек. Хәм біз шуның үшін мен мында келдік те. Артистларына хәл ете алар деп ойлайсың ба? Неше көресің? Кімдер әйтерге тиеш? Кімдер шүнки мына мен әйтіп тұрам, іш интернеттан ештімеген болсам, мен мына бұл проблеманың шуның зор екенін білмеген болар едім. Әйе, мен іштім татар тілдерінің сағатларын әзірек бітірәләр, ләкин татар тілі дәрісләре қала деп кенә уйладым мен. Ләкин бүтән информация килә башлагач, кайбер районнарда гомумән бетереп баралар дигән сүзләр килә башлады бит инде. Шуңа күрә мине бу әлбәттә инде бик куркыныч хәлдә
Бу әйбер куркыныч хәлдә. Дисә менә кайгы кешене берләштерә диләр. Менә артистлар менә шушы проблема аркасында берләште, берләшә алам. Ни булысың сез? Без гомумән артистлар гел бергә, гел бердәм. Әлбәттә инде менә мондый проблема безне әлбәттә берләштерә, әлбәттә. Аның турында гомумән бөтен кеше әйтергә тиеш. Бишек җыры салган моңнар күңелемдә, уйлыйм, сөйлим, җырлап яшим үз телемдә. Сәлам бирсәм җир читендә кле-кле, кылыч җәеп милләттәшем татар килә. Сөйләшеп кич туялмыйбыз, бер күрешсәк, җан җылына сүз алышсак, кул бирешсәк. Саклый халкым, иманым икән, туган телем, үз телендә сәлам биреп башлый икәнен. Ул хәзинә, затлы мирас безнең өчен, саклый күрек дәрәҗәсен тәмен кешен, тәмен телен. Килер буын онытмасын динен телен, саф татарча сәлемләсен һәрбер кенә. 1, 2, 3! Тиз туган тел, и матур тел, әткәмән кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел артылы. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.